Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Айша тағам арнасы бүгін мен сіздерге жыл бойы аңсап сағынып ішетін наурыз көженің рецептісін ұсынатын боламын, яғни өзімнің нұсқаммен бөлісетін боламын. Негізі бұл наурыз көжені әр аймақта әртүрлі қылып дайындайды. Сол себепті менің нұсқамды көру үшін видеоны соңына дейін қарап, міндетті түрде лайк басып өз пікіріңізді қалдырып кетіңіз. Және де каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Қысқа да нұсқа көрсететін боламын. Сол себепті видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен қазанымызға шамамен 8-9 литр су құйып аламыз. Сүрленген етімізді салып, орташа отқа 2-2,5 сағатқа қоямыз. Міндетті түрде көбігін алып тұрған жөн. Негізі наурыз көже ең бастысы 7 құрамнан тұруы қажет. Ол яғни ет, су, арпа, тары, құрт, айран, тұз. Менің нұсқам бойынша осы ингредиенттерді қосатын боламын. Арпамызға міндетті түрде қайнаған суды құйып қойған жөн, себебі етіміз піскен сәтте қазанға салсақ тез пісетін болады. Шамамен 30 минутта пісетін болады. Сол себепті осылай бетін жауып, ет піскенше тынтып қойған жөн. Қараңыздар, 2-2,5 сағат өтті. Етімізді міндетті түрде сүзіп аламыз. Сақтап тұрап дайындап қойсақ болады. Арпамызды қараңыздар, арпамыз өте жұмсақ болып тұр. Енді арпамызды қайнап жатқан сорпаға салып, жарты сағаттай қайнатамыз. Жарты сағат өткеннен кейін тарымызды салатын боламыз. Жарты сағат өтті. Тарымыз өте тез піседі. Сол себепті пісерге бір 8-9 минут қалған кезде салған жөн. Тарымызды салып, етімізді артынан бірден саламыз. Етімізді салғаннан кейін шамамен 2-3 минуттай қайнатып аламыз. Негізі арпаны көп мөлшерде салу ол молшылықты, тоқшылықтың белгісі екен. Сол себепті мен әрдайым көп мөлшерде саламын. Өте қою болып шығады. Болды. Наурыз көжеміз дайын. Барлықтарымызға ас болсын. Осы көрсеткен нұсқа бойынша дайындасаңыздар, өте дәмді болып шығады. Сол себепті сіздерге дайындауға кеңес беремін. Мен өзім қою наурыз көжені қатты жақсы көремін. Сол себепті қою қылып дайындадым. Егер де тура осылай дайындағыларыңыз келсе, видеоның астындағы нұсқа бойынша дайындасаңыздар болады. Қараңыздар, мен осындай жеке бір адасыма наурыз көженің бір бөлігін салып, айранды құйып дайындап аламын. Себебі осылай ыңғайлы, құйып отырғанға да өте ыңғайлы. Айранымызды қосып, жақсылап араластырып, дастархан басына бере берсеңіздер болады. Айранды барлық бөлігіне қоссаңыздар, ашып кетуі мүмкін. Сол себепті шет мөлшеріне ғана құйып, қалғанына қоспай тұрған абзал. Сіздермен бірге болған Айша тағам арнасы. Егер де рецепт ұнаған болса, менің каналыма тіркеліп, өз ой пікірлеріңізді қалдырып кетіңіздер.